Қазақстан Республикасы парламентінің мәжіліс депутаттары ел аралауға кірісті. Бұл жолы халық қалаулары Нұр Отан партиясының 15-ші съезінде қабылданған доктринаны түсіндіруді мақсат етіп отыр. Алматы облысына іссапармен барған депутат Серік Үмбетов өңірдегі бірқатар кәсіпорындарды аралап, ауыл шаруашылығы еңбеккерлерімен кездесті. Қазақстанда өсірілетін барлық майбұршақтың 98% осы өңірдің үлесінде. Сондықтан бұл аймаққа осынау дақылды өңдейтін зауыт ауадай қажет. Ал Көксу ауданында 2010 жылы ашылған соя зауыты жобалық қуатына жетіп, жылына 75 мың тонна шикізат өндіреді. Негізінен мал азығына қажетті қоспалар шығарылады. Биылға дейін майбұршақтың сабаны қажетсіз қалдық ретінде өртелетін, не болмаса күл қоқысқа төгілетін. Жуырда сабан мен қамыстан отын өндіріле бастады. Қазақстан мен Германияның бірлескен жобасы жылыту маусымы басталғалы өзінің экономикалық тиімділігін көрсете бастады. Депутат парламентте қабылданған заңнамалар осындай тың жобаларды қолдауға бағытталуы тиіс деп атап өтті. Парламентте отырғаннан кейін мынау көп заңдар қабылданады. Бұл заңдардың барлығы елге пайдасы тиетін заң болу керек. Шикі заң болмау керек. Сонда ғана бұл елге де пайда болады, мемлекетке де пайда болады. Мұны жүрген жерде халыққа түсіндіріп айтып жүрміз.